бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен бірге керек арнасы бауы берік болсын деп не үшін айтылады ол қандай бау бұл сөзді білмейтін қазақ жоқ мағынасын білмейтіндер көп адам өміріндегі қуанышты сәт өмірге сәбидің келуі ұрпақтың жалғасуы тыңдап отырғандардың арасында ата ана ата әже атанып отырған жандарға құтты болсын айтамыз бауы берік болсын деген ең жақсы тілек осы жасқа жеткенше үлкендерден естігеніміз бойынша бізде талайжанға талай жанға сәбиі өмірі келгендерге бауы берік болсын деп айттық бірақ шыны керек бауы берік болсын деген сөздің мағынасын аса түсіне бермейтін біз. мен секілді бұл сөздің түпкі мағынасын біле бермейтін жандарға мұны біліп жүргенің артықшылығы болмас деп білемін менің түсінігім бойынша жаңа өмірге келген сәбидің әлжуаз бұғанасы бос болатыны белгілі сондықтан бауы берік болсын деген сөз тезірек есисін ширасын деген мақсатта айтылатын шығар деп ұғынатынмын бірақ бұл жақсы тілектің мағынасы қандай екенін мен ешкімнен сұрап Сұрасам да, кім біледі мен секілді ойлайтын адамдар көп шығар әлде өзім де аса мән бермеген болармын сөйтсем бауы берік болсын деген тілектің мағынасы тереңде жатыр екен бау деген жіп құран кәрімде алланың жібіне жақсылап жапсыңдар деген аят бар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде кімдегім жамағаттан бір ғарыз ұзап кетсе сөзсіз ислам жібін мойыннан шығарып тастаған болады дейді бау жіп жүген деген сөздердің түбі бір дейтін болсақ бұлардың шариғат бауы екенін түсінгеніміз ұлы ғұламалар әрбір адам дүниеге келгенде аспанда жаңа бір жұлдыз жанады деп айтқан екен қазағымыздың бауы берік болсын дегені аллаға деген жолы тура болсын дегенге келеді ал сіздер жаңа туылған сәбиге қалай құтты болсын айтасыздар өз нұсқаңызды пікірге жаза кетіңіз